сататындар көп, сатып алатындар аз болды да, перекупленность деген осы жерде. Одан кейін міне биткоин құлады. Егер мынандай сандар сіздерге кедергі келтірсе, онда бір индикаторды ала салайық. MA, мен сіздерге оны да көрсетемін. Индикатор осциллятор деген тіл бар, бірақ мен барлығын индикатор деп атай беремін. Мұны қазір средний скользящий дейді, оны қазір тоже түсіндіріп кетсем. Қараңыздар, осы стрелканы басасыздар, одан кейін сіздерге мынандай сандар шықпайды, кедергі келтіретін. Көрдіңіздер ғой, міне перекупленность болды, инструмент құлады. Одан кейін перепроданность, қатты сатылып кетті, одан кейін тұрды да өсіп кетті. Осыны RSI деген сол относительная сила, перепроданность, перекупленность көрсететін индикатор. Бұнымен стратегия бар. Ол стратегия дивергенциялар деген. Оны қалай қолданамыз? Қараңыздар. Биткоин ең ұшындағы нүктелерді көріп тұрсыздар ғой. Точкалар, міне бағалар. Мына жерге жетті, мына жерге жетті, мына жерге жетті. Ал мына жерде не болды деп ойлайсыздар? Қараңыздар. RSI индикатор түсті. Құлады. Көрдіңіздер ғой? Міне мына жерден егер инструмент өссе, ал мына жерден түсті. Бұны дивергенция деп атайды. Яғни медвежья дивергенция. Рано или поздно бұл инструмент құлау керек. Міне содан бастап инструмент құлады. Одан кейін тағы да дивергенцияның түрі, ол әрине бычья дивергенция. Бычья дивергенцияны қайдан көріп тұрсыздар? Әрине мына жерден. Қараңыздар. Мына жерден биткоиннің бағасы құласа, төмен қарап былай да алсақ та болады. Негізі төменгі жақтан алған дұрыс. Ал үстіңгі жақта не болды? Астың индикаторда не болды? Индикатор RSI өсті. Міне бұл бычья дивергенция. Мына жерден нисходящий тренд клиннан шықты да үстіге өсіп кетті. Көрдіңіздер ғой? Бұндай тіпті неделькада да болды биткоинның, соның кесірінен биткоин құлады. Қараңыздар, қандай дивергенция болды. Биткоинның бағасы мына жерден өсті, ал индикатор төмен кетті. Сондықтан биткоинның бағасы на пиктан фитильдар болды, сол белгі берді, мына жерден сату керек деп, содан бастап биткоин 48, почти 50%-ке құлады. Бұл стратегияның бір түрі. Бұл 4 сағаттықтарды 1 сағаттықта осы индикаторды, осы стратегияны қолданып, торговля жасаңыздар болады. Торговля по дивергенциям қолдансаңыздар болады. Бұл стратегияның бір түрі. Осы индикатормен. Келесі индикатор мен айтатыным ол MACD. MACD-ді мен еш жерден көрген жоқпын, бірақ MACD Moving Averages Convergence Divergence дейді. Тоже дивергенцияларды көрсете алады, не болып жатқан жерде. Манифлоуға ұқсайды, манифлоуды көрсете алады. Яғни отток-приток денег, ақшаның шығып кіріп жатқан. Міне, мына жерге қараңыздар, биткоин құлады, ал MACD өсті. Көрдіңіздер ғой? Ақша да кірді, ақша кірді. Қызыл зонадан жасыл зонаға ауысса, ол ақша кірді деген сөз. Қайттан қызылға түссе, ақша шықты, ақша кетіп жатыр деген сөз. Мұнан міне пересечение жасаулары, мына жерден нүктелі. Көктің сарыдан астыға кетуі, немесе сарыны қиып үстіге кетуі. Соғанда маңыз көңіл бөлген дұрыс. Мысалы, мына жерде міне қазір ашып көрейік. Ақша міне кіріп жатыр, объемдап түсіп жатыр деген сөз. Мына жерде қатты дивергенция болды. Қараңыздар, бір уровеньде тұрды, ал рынок қатты құлады. Осындай мына жерде дивергенция бар, көрсеңіздер. Рынок өсті, құлады. Индикатор. Одан кейін неделькада осы күшті сигнал болған биткоинға. MACD алды да, мына жерден қиып, көк линиясы. Және де мынау ақша осы манифлоуға ұқсайды. Сол үшін манифлоу деп атай берейін. Манифлоу қызыл зонаға өтті, соны рынок құлады мына жерден бастап. Одан кейін қайттан бүйтіп өсе бастады, қызыл зонадан жасыл зонаға. Рынок өсті. Қайттан қызыл зонаға түсті.
рынок қайтадан құлады. Қазір қайтадан мына жерде неопределенность болып тұр. Осылай сіздер өздеріңіздің анализдарыңызды жасай берсеңіз де болады. Бұл MACD деген индикатор. Келесі біздің индикаторымыз ол EMA болсын. MA деген де бар, EMA деген бар. Ол скользящее среднее. Яғни өзінің значениесі бол, сол значениеге байланысты сол свечаның ортасын, сол свечалардың орта бағаларын алады. Мысалы, қараңыздар. Мына жерде қанша свеча? 1, 4, 5, 15, 50 свеча деп алайық. Осы свечаның ортасындағы ортақ бағаны есептеу үшін өзі көрсетіп отырады. Сол сызықпен EMA настройкасына кіресіздер. Длина деген жерге 50 деп жазасыздар. Сонда ол 50 свечаның бағасын есептеп береді. Негізі мына жерден тоже өйстіп қарайды, алыстан қарағанда. Бар дейді кейбірлері свечаның осыған байланысты EMA сол 50 күндік немесе 50 бардағы орташа бағаны көрсетеді. Мысалы, күндікті ашайық. Күндікте міне мына жерге 200 деп жазайық. 200 күндік орташа бағасы биткоиннің. Көп қолданылатындары ол 20 мен 25 арасындағы және 50, 100, 200 осы сызықтар moving averages. Егер сіздерге көзіңізге осы көп түстер қатты қиын болып кетсе, кедергі келтірсе, түсті ауыстырып жүрсеңіздер де болады. Солай. Сіздерге кедергі келтірмейтіндей және толщинасында өзгерсеңіздер де болады. Бұл міне 200 күндік биткоиннің ортақ бағасы. Мына осы бағада ол сонда 200 күндік бұрынғы бағаның ортақ бағасы шығарып тұр. Демек, мына жерде оның бағасы, мына жерден көрсеңіздер болады, мені. Оның бағасы, мысалы, 19541. Ал мына жерде оның 200 күндік ортақ бағасы 38702, ал биткоиннің өзінің бағасы 31836 болып тұрды. Көрдіңіздер ме? Бұл неге керек? Бұл индикатор зона поддержки, поддержка немесе сопротивление бола алады. Соның арқасында сіздер өзіңіздің стратегияларыңызды жасасаңыздар болады. Менің өзімнің жеке стратегиям бар, ол мен басқаша нәрселерді қолданамын. Жарайды айта салайын. Мен қолданатыным ол дивергенция, money flow және momentum wave дегендер. Сіздерге өз стратегиямды келесі видеоларда көрсетем, және де техноанализда оның қатарында бар. Сонымен мен сіздерге ең басты индикаторларды көрсеттім деп ойлаймын. Егер тағы да индикаторларға разбор жасасаңыз десеңіздер, комментарий жазып, лайк басып, каналға жазылыңыздар. Және де осы видеоның астында мен сіздерге өз телеграм каналыма ссылка қалдырам. Сол телеграм каналда өздеріңіз сұрақтарыңызды маған жеке қоя аласыздар. Мен сіздерге әрқашан жауап беруге тырысамын. Және де ол каналда көптеген адамдар жиналса, мен сіздерге қызықтып NFT инвестор жасауға проекттерді мен сіздерге жіберіп айтып отыратын боламын. Бәрі тегін, өздеріңіз кіріп қарасаңыздар да болады. Одан кейін, егер сіз осы салада жаңа болсаңыз, менің бұрынғы видеоларымды көріп, Binance биржасына регистрация жасасаңыз болады. Себебі Binance биржасында ең төменгі комиссиялар, ал сол комиссияларға 10% қайтарып алсам десеңіздер, мен осы видеоның астында сіздерге ссылка қалдырам. Сол ссылка бойынша регистрация жасап, Mobox, Mystery Box розыгрышына қатысып, және де 10% комиссия аласыздар. Және де сіздер ақымақ емессіздер, сондықтан бұл рефералка по-любому. Зато сіздерге де маған да пайдасы бар. Сонымен қатар осы TradingView-ға мен ссылка қалдырам, сіздерге кішігірім процент скидка болады, егер подписка аламын десеңіздер. Сонымен, егер сұрақтарыңыз болса жазыңыздар, группаға қосылыңыздар, лайк басып, каналыма жазылыңыздар. Ары қарай дальше больше дейді, сондықтан мен сіздердің қолдауларыңызды күтем. Егер видеолар қызық болса, маған белгі беріңіздер. Мен әрқашан кез келген сұрақтарыңызға жауап беремін. Кез келген білмей жатқан моменттер болса, маған жазыңыздар. Сондықтан келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар және әрқашан
өздеріңіз білімдеріңізді көтере беріңіздер, білім жинай беріңіздер. Ол өздеріңізге керек. Сау болыңыздар.